кішкентай кәмелетке толмаған жасөспірімдеріміз, жастар арасында көп кең таралуда, жаңағы біздің өзіміздің азаматтарымызда да кең таралуда бұндай қылмыстар, нашақорлыққа тәуелділік. Ол қалай деп айта кететін болсақ, нашақорлыққа қалай тәуелді болып кетеді? Ол адам бір қабылдағаннан ол міндетті түрде екінші рет қабылдайды. Оған бір қабылдаған адам мысалға келтіретін болсақ, есірткінің түрлері өте көп болып келеді. Қазіргі біздегі ең кең аса қауіпті есірткілеріміздің бірі ол синтетикалық есірткілер. Синтетикалық есірткілер олар ақ ұнтақ, порошок тәрізді қоспалар арқылы, яғни прекурсорлар арқылы жасалынады. Өткізу мақсатынсыз пайдалану 297 бапта. Есірткі заттары, психотроптық заттар, сол тектестерді өткізу мақсатында, яғни тарату, өңдеу, тасымалдау, жөнелту, сақтау. Осы жаңағы өткізу мақсатында, сату мақсатында ғой. 296 мақсатында